өнерлеріңізге мың алғыс. Кезіккен талай кедергі асулардан асайын, қадамымды асықпай, мен адымдап басайын. Бұл кітаптың парағын өздеріңе ашайын, ашайын да сырымды, өлең жырмен шашайын деп жырлаған бүгінгі кештің иесі танымал ақын Сайлаубай Тойлыбаев ағамызға да сөз беретін уақыт жеткен секілді. Олай болса, қошеметпен ортаға шақырамыз Сайлаубай аға. Өзіңіздің жазған жалындаған жылдарыңызды оқып, көрерменіңізбен бір қауышып қойыңыз. Қошемет! Ал құрметті Аграрлық университетінің студент қауымы, ұстаздар қауымы өшірдегі тілектес бауырының осы өзінің тілегінің арқасында сіздерменен қауышқаныма өте мен қуаныштымын. Енді жаңа айттым ғой, мынау жүргізіп жатқан осы кешті жүргізіп жатқан Гүлмира қарындасының айтқанда биылғы жылы мінекей тәуелсіздігіміздің 25 жылдығы Қазақстан түкпір-түкпірінде тойланып жатыр, аталып жатыр. Сондықтан мен де сол жырымды бірінші бір-екі өлеңімді сол тәуелсіздікке байланысты оқып берейін. Тәуелсіздік таңы көктемдікке қарсы тігіп бастарын, дүр сілкінтті бар әлемнің аспанын, азаттықтың асқағының түлетіп жел тоқсанда қанын төккен жастарым, бойымызда қазақ деген қанымыз әнұранмен жалындады жанымыз, бодандықтың құрсауынан құтылып шуақ шашты тәуелсіздік таңымыз. Бабалардың сақтап қалған жерінде сән салтанат бақ орнады елімде, бар әлемге қазағымды танытып көк байрағын желбіретті төрінде. Нұрлы таңмен төгілгенде дастанан болашаққа бар қазақты бастаған есілімнің жағасында тәуелсіз бой көтерді әсем қалам астанам. Артта қалып қасіретті азабын тарихыңды тасқа басып жазамын, тәуелсіздік таңыменен жаңарып жаса мәңгі қайратты елім қазағым. Қазіргі кезде өздеріңіз білесіздер, жаңа нұртілеу досымды айтып кетіп жатыр мәңгілік ел деп. Енді осы бүгінгі ақын жазушылардың көбісі де осы мәңгілік елге қалам тартып жүр. Мен де сол бір өлеңімді оқып берейін. Қазақ елі мәңгілік ел. Алашымның астанасы байрақты, бұлбұл құсы бақтарында сайрапты, ұрпағы бар күш жігері қайратты, қазақ елі мәңгілік ел айбатты. Босақ бұнау бодандықтан, зорлықтан, тәуелсіздік таңындатты сондықтан, ата баба жерін сақтап бүгінде қазақ елі мәңгілік ел орныққан. Көгілдір тау, бұлтсыз ашық бар аспан, әлем бүгін құлақ түріп сарасқан, көп ұлттардың татулығын тең ұстап, қазақ елі мәңгілік ел жарасқан. Алтын күміс қазыналы жақұтты, желіде бай жеңіп жүрген уақытты сақтай білген тыныштығын халықтың, қазақ елі мәңгілік ел бақытты. Құлпырады қысы жазы көктемде, ару қалам астанама жеткен бе, әр қазаққа жігер берет, күш берет, мәңгілік ел қақпасынан өткенде. Табиғат па құнарлығын талғамас, өмір мынау сонысымен қарбалас, қазақ елі мәңгілік ел жасампаз, болашаққа нық қадаммен алға бас. Тәңірімнен тілейтінім жасай көр, өшірмейді өз тарихын жасай кел, желбіретіп көк туыңды көгімде, қазақ елі мәңгілік ел жасай бер. Алашымның астанасы байрақты, бұлбұл құсы бақтарында сайрапты, ұрпағы бар күш жігері қайратты, қазақ елі мәңгілік ел айбатты. Мәңгілік ел қазағымыздың тәуелсіздігі, өздеріңіз білесіздер, 1990-ның 5-ігі Алматыда өткен. Ол кезде енді өзімізде соғың шет жағасында жүргенбіз. Мен соған бір өлең жазып едім, соны оқып берейін. Мен 1990-мын. Мен 1990-мын. Ызғар едім сол күні, көз алдымда сол күндердің сор күні. Қазағымның көк аспанын торлатып жауып тұрды қара бұлттың торғыны. Жеміздеген жендеттер ғой тояттан, қарнымызды қан қызылға боятқан,
мен 90-ның рухы күшті қазақтың жастарын тек ар намыспен оятқан. Алау болып күш жігерім бойында, қарамадым күрек темір сойылға, жығылсам да жер жастанып қан кешіп, азаттығын жалын атты ойында. Мен 90-ның етіне де таландым, ұлтшылдар деп жаман атты жамалдым, одан қалса қайрат болып қайран ер, қапастағы түрмесіне қамалдым. Мен 90-ның саналарға ой салды, небір батыл боздақтармен жайсанды, ұрып соғым мұздай сумен атқылап, жең алмады жастарымды қайсарлы. Аруларды шаштан тартып сүйреткен, табан қасат тепкілеген бүректен, мен 90-ның қазақ деген елімді ойрандатып, өзгілерге билетпен, бас шарлып, қыласақта биіктен, озғындық, саған мүлдем иіппен, мен 90-ның мұның барын көргенше өліп кетсем қайтер еді күйіктен. Мен 90-ның бар әлемді үзіліктірген дүбірмен, азаттық деп алау жағып жүгірген, бодандықтың терең тартқан тамырын қопарып ап жұлып алған түбінен. Мен 90-ның жүрегіммен жылаған, тәңірімнен тек жақсылық сұраған, алаңдағы жастарына жанашып жылап тұрды тау тұлғалы ұл адам. Мен 90-ның бәрін көрген алаңда куәгермін сол бір тегі заманға, бәрінен де құлдық емес құрсаулы шын заттық керек екен адамға. Мен 90-ның мұңын шаққан аймаған, семсер болып от шалында ойнаған, атам қазақ намыс жігер күш қуат қазақ деген қарамда тек ойнаған. Мен 90-ның бүгін енді азаттың күліп көкке ұшырғанмын азаттың нақ төрімде желбіреп тұр көк байрақ азаттығын айқындаумен қазақтың мен 90-ның. Рахмет. Қалды өлеңдерге кезек берілер енді арғай жалғастырамыз. Сайлаубай ағамызға қошеметтеріміз. Ұлттық бизнесті ойлайтын жалғыз жылдарымыз көбе емес, Нара. Бүгінгі кешімізді одан әрі жалғастырайық. Қазір тыңдайтын әндеріміз «Сенсің әке айвыным» деп аталады. Сөзін жазған Сайлаубай Тойлыбаев және Серік Қалиев. Әні Ағайша Исағұлбанка. Орындайтын сүйікті де сүйкімді әнші. Қазақ эстрадасында өзіндік жолын қалыптастырған әсем үн иесі, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері Гүлмира Ақырбекова қарсы алыңыздар.